Selam dostlar. Көңіл күйің қалай? Біздің кішкентай көрермендеріміз қашанда көңілді. Себебі? Эфирде өздері сүйіп көретін спорттық интеллектуалдық шытырман бағдарламасы. Достар, бізбен бірге тартысты додан тамашалап, ойыншыларымызға жанкер болуға дайынсыңдар ма? Сендердің қолдауларың сайыскерлерге әлбетте керек болады. Өйткені аспалы көпірді бағындыру үшін шапшаңдар. Айналы бөлмен сұрақтарына жауап беру үшін зеректік. Асауды үйрету үшін ептілік қажет. Біздің ойыншыларымыз шетінен мықты, ақылды, зерек әрі епті балалар. Ендеше сол сайыскерлерімізді ортаға шақырайық. Бүгінгі қатысушылардың барлығы да Астана қаласынан. Алғашқы қатысушымыз Арсен. Келесі ойыншымыз Нұрай. Және де үшінші қатысушымыз Әміржан. Бұл қатысушыларымыз бірінші айналымнан сүрінбей өтіп, екінші айналымға жолдама алған сайыскерлер. Ойынға сақадай сай сияқтысыңдар, ал ендеше алға... Шытырманның қызығынан қалма! Бірінші кедергіміз жартас. Ойыншы биіктікке тез өрмелеп қана қоймай, өзінің ептілігін көрсете білуі тиіс. Не ғұрлым тез өрмелеп шықса, келесі кедергіні бағындыруға өтеді. Жартас сайысын бастаймыз, және де оны алғашқы болып бастайтын Әміржан. Әміржан, жанкерлер бөлмесінде кім қолдау көрсетіп отыр? Ағаларым. Ендеше ағаларыңа жалынды сәлем. Алғашқы қадамдарың сәтті болсын. Демек біз биіктен көрін. Уақыт кетті. Міне, біздің бүгінгі бағдарламамызды Әміржан бастады. Сонымен достар, біз шытырман бағдарламасының кезекті жарыс жолында кім мықты, соны анықтаймыз. Бәрекелді. Әміржан, ә дегеннен осы жартас биігін бағындыруда бетке алды. Көрсетілген бағыт бағдар бойынша өте тамаша өрмелеп келе жатыр. Жарайсың. Міне, көзді ашып жұмғанша ол орта тұстан асты және бағдардың дұрыс бағытын табуы қажет. Қане балақай, міне қажетті тұтқадан ұстады, керемет. Қане Әміржан, жарайсың, мінекей. Өзін өзі қолға алып енді келе жатқан сияқты. Қане Әміржан, аяғыңды қаттырақ нықтап бас. Бәрекелді, сен мәреге жақын қалдың. Енді осы жеңісті сәттің жолында қабанды болу керек. Керемет, жақсы, енді оң қапталға ойысып, осы биікті бағындыру керек. Алайда мұқият бол балақай, себебі жартас биігін бағындыру ол оңай жұмыс емес. Керемет, жақсы, қажетті тұтқаға қолы жетті. Енді оң бағытпен өрмелеп жартас биігін бағындырды. Бәрекелді. Және де Әміржан мәреге жетті. Жарайсың, Әміржан. Басқа кезеңдерде өзіңді жақсы көрсетесің деген сенімдеміз. Нұрай, саған қолдау көрсетуге кім келді? Ағам. Жанкерлер бөлмесіне және ағаңа жалынды сәлем. Сәттілік серігің болсын дейміз. Кетті. Міне, Нұрайғы ағасы осы жартасқа өрмелеудің барлық қыр-сырын үйреткен болу керек. Дәл қазіргі сәтте сол жанкер және бапкердің үмітін ақтау үшін Нұрай жартас биігін бағындыруды бастап кетті және біз айтып үлгергенше ол орта тұстан асты. Қане Нұрай, жарайсың, жарайсың, жан-жағыңа мұқият қарап алып көрмелей ғой. Бәрекелді, Нұрай, жарайсың. Міне, енді санаулы сәттерден кейін біз Нұрайдың ол шытырманның шыңын бағындыратынына сенімдіміз. Тамаша!
енді қос құлашқа шықтықтан кейін осы қырдың шыңында Нұрай тұрады. Бәрекелді! Және өмереге жетті! Жәрдейсің, Нұрай! Арсен, саған жанкер болып, қолдау көрсетуге кімдер келді? Тәтем. Ендеше тәтеңе жалында сәлем. Жартасты бағындырасың, бейіктіктен қорқпайсың деген сенімдемін. Алға! Мәне Арсен де осы шытырман бағдарламасына өте тамаша және тыңғылықты дайындалып келген. Және мұқият. Зерттеп зерделеп алды, сәл тосылып тұрып қалған сәт, сондықтан барлық жағдайды бағамдап алып, қажетті тұтқалардан ұстап, осы таушыңын бағындыруға бет алған Арсеннің аяқ алысы жаман емес. Я жарайсың, Арсен, бәрекелді. Керемет. Дегенмен мұқият бол, балақай, себебі жартас биігін бағындыру оңай емес. Бір сәтте егер тұтқадан ұстау барысында қолың тайып кетер болса, онда жартасқа өрмелеуде қиындай түседі. Сонымен дәл қазіргі сәтте Арсен аталған биікті бағындыратыны сөзсіз. Міне, осы кезеңді жеңуге жақын келе жатыр. Бәрекелді, жәрейсің, балақай. Және мәреге жетті, жәрейсің, Арсен. Екінші кезең аспалы көпір. Ойыншы көпірден өтіп бара жатқанда оның алдында кедергілер болады. Ойыншының мақсаты көпірдің соңына дейін құламай өту. Аспалы көпірден өтуге сайыскерлерімізге ілініп тұрған теңселетін тосқауылдар бөгет болады. Дегенмен біздің қатысушылар оны еңсерет деген үміттемін. Әміржан, баста! Аспалы көпірге аяқ басқан Әміржан тепе-теңдігін дер кезінде сақтай білді және алғашқы кедергіден өту барысында еш қобалжыған жоқ. Бәрекелді, бұл жетістікке апарар басты қасиет. Жарайсың, алғашқы кедергіні еңсерді. Анеке, екінші кедергіден қалай өтер екен? Міне, ол соңғы сәтте қайсарлық танытып осы кезеңді өтті. Бәреге жетті, жарайсың. Әміржанның сүйікті мерекесі қандай? Менің ойымша туған күні. Керемет! Нұрай, ештеңеден қорықпа, қорқынышыңды жеңе білсең, жеңістің тұғырына шығасың. Алға! Міне, Нұрай да асықпай аспалы көпірден өту жолында ең бірінші тепе-теңдікті сақтау қажет екенін біледі және алғашқы кедергіден мүдірмей өте шығатынына біз сенімдіміз. Бәрекелді, жақсы. Тұра ғой, орнынан тұр, Нұрай. Неге тезірек? Қане, Нұрай. Келесі кедергіден өту барысында міне бойын тіктеген Нұрай еш кедерге қарамастан аспалы көпірдің соңына жетті. Жарайсың, балақай. Жарайсың, бәрекелді. Нұрайдың сүйікті тағамдары қандай? Тәттілер мен жемістерді жақсы көреді. Керемет! Арсен, өзіне нық сенімді тұр, сол сенімі оны жеңістің шыңына шығарсын. Баста! Міне, Арсен, аспалы көпірден бірдемде жүгіріп өтуге талпынды және қап әттеген ай. Бірінші мүмкіндікте мүлт кетті. Қап, өкінішке орай құлап түсті. Дегенмен еңсесін көтер бойында әрі қарай жалғастыруда жәрайсың, нағыз жігіт. Қане. Міне, бейне қайталау барысында біз шалыс басқан сәтті көріп отырмыз. Енді екінші мүмкіндікте ергезегін жібермей
Аспалы көпірдің соңына дейін жету керек, мұқият бұл балақай. Бәрекелді дер кезінде аспалы көпірде өзінің тепе-теңдігін сақтап қалды және... Бойын тіктеп міне, бұл кезеңді бағындырды. Жарайсың, батыр. Үшінші кедергіден де өтіп мәреге жетті. Жарайсың, Арсен. Арсеннің сүйікті қаласы қай қала? Әріне, өзіміздің Астана. Жарайсың. Екі кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша Нұрайда 1 минут 23 секунд, Арсенде 1 минут 56 секунд, Әміржанда 2 минут 47 секунд. Үшінші кезең – айналы бөлме. Бұл сайыста ойыншы 4 қабырғасы айнамен қапталған бөлмеге кіреді. Ойыншы қойылған сұрақтарға яне жоқ деп жауап беру керек. Егер ойыншы 3 сұраққа да дұрыс жауап бере алмаса, ол төмен құлайды. Қазір айналы бөлмеде Әміржанның білім деңгейін тексеретін боламыз. Әміржан, дайынсың ба? Иә. Алғашқы сұрақ. Тымақ қыста киетін тон. Иә. Yeah. Өкінішке орай бірінші сұрақтан қателесті. Келесі сұрақ. Иә, yeah, деп жауап беріп, өкінішке орай бірінші сұрақтан қателесті. Дегенмен әлі алда екі сұрағы және соңғы мүмкіндігі қалды. Кел балалар оқылық өлеңінің авторы Абай Құнанбаев. Жоқ. Әміржан екінші сұраққа дұрыс жауап берді. Келесі үшінші соңғы сұрақ. Қарауыл сөзінде ы әрпі жоқ. Жоқ. Әміржан үшінші сұраққа дұрыс жауап берді. Жоқ деп жауап берді және жауабы дұрыс. Бәрекелді, жарайсың. Қойылған үш сұрақтың екеуіне дұрыс жауап беріп, керемет нәтиже көрсетті. Сен өкінішке орай бір сұрақтан қателестің, ол сұрақтың жауабы мынандай болатын. Тымақ ол қыста киетін бас киім. Есіңде сақтап жүр, жарай ма? Әміржанмен бірге қандай ойындар ойнайсыздар? Футбол ойнаймыз, PlayStation ойындарын ойнаймыз. Керемет! Қанеке, енді Нұрайдың дайындығын тексеріп көрейік. Нұрайға қойылатын бірінші сұрақ. Ү әрпі жіңішке дауысты дыбыс. Иә. Yeah. Нұрай бірінші сұраққа дұрыс жауап берді. Келесі сұрақ. Иә yeah, деп жауап берді және алғашқы сұраққа дұрыс жауап берді. Жарайсың. Сілеусін үй жануары. Жоқ. Бәрекелді, Нұрай екінші сұраққа да дұрыс жауап берді. Соңғы сұрақ. 5 көбейту 5, қосу 5, тең болады 25. Жоқ. Нұрай үшінші сұраққа дұрыс жауап берді. Жоқ деп жауап берді және жауабы дұрыс. Жарайсың, Нұрай. Бәрекелді. Нұрай қойылған үш сұрақтың үшеуіне де мүдірмей дұрыс жауап берді. Бәрекелді. Жарайсың, сен үш сұраққа да дұрыс жауап бердің. Жанкерлеріңе сәлем. Нұрайдың сүйікті ісі қандай? Ол әдетте билейді, биді жақсы көреді, бидің конкурстарына қатысып жүреді. Жарайсың, керемет. Арсен, дайындығың жақсы ма? Иә. Yeah. Айналы бөлменің сұрақтарына жауап беру үшін көп кітап оқыған шығарсың. Иә. Yeah. Ой, бәрекелді, ендеше қателеспейсің деген үміттемін. Арсенге қойылатын бірінші сұрақ. Долананың емдік қасиеті бар. Жоқ. Өкінішке орай бірінші сұрақтан қателесті. Келесі сұрақ. Жоқ деп жауап берді және алғашқы сұрақтан қателесті. Дегенмен әлі алда екі сұрағы және соңғы мүмкіндігі қалды. Қанекей, мұқият ойлан. Жаңбыр жауғанда ауа тазармайды. Жоқ. Арсен екінші сұраққа дұрыс жауап берді.
Соңғы шешуші сұрақ. Жамбыл Жабаев жазушы. Арсен өкінішке орай үш сұрақтың екеуінен қателесіп төменге құлап түсті. Арсен сабағын қалай оқиды? Өте жақсы оқиды. Жарайсың Арсен, бәрекелді. Төртінші кезең. Арнайы бөлмеде лазер сәулелері құрылған. Ойыншы сол сәулелерге тиіп кетпей бөлменің соңына дейін жетуі тиіс. Егер ол лазерге тиіп кетсе, дабыл белгісі қағылады. Келесі кедергі лазер бөлмесі. Бұл сынақта шапшаңдылық пен ептілік керек, себебі лазер сәулелерінен өту өте қиынға соғады. Әміржан, қандекей, алға! Міне, лазерлі бөлменің табалдырығын аттыған тұста сені лазер сәулесі күтіп алады, және ол тұста өте мұқият болу керек. Әміржанның таңдаған тәсілі өте тамаша. Бәрекелді, өте жақсы өтіп келе жатқан сияқты. Қанеке, Әміржан, жарайсың, жарайсың. Лазерлі бөлменің сол қапталы бұл күрделі аймақ. Сондықтан қап әттегіне бір лазер сәулесін қиып кетті. Дегенмен бұл олқылықтар үлкен қателік емес. Қане балақай, өте жылдам және мұқият өнер көрсетсең, жақсы нәтижеге қол жеткізесің. Міне соңғы лазер сәулесі, жарайсың. Әміржанның шеф-актерлары бар ма? Кімдер? Менің ойымша ол Джеки Чан мен Брюс Ли болатын. Керемет, жарайсың. Жанкүйерлер, қанеке, Нұрайға қолдау көрсетейік. Міне Нұрай да дәл қазір лазер сәулелерінен өтудің әдемі әдісін тапты. Бәрекелді, не деген ептілік, жарайсың Нұрай. Тездірек, тездірек. Енді лазерлі бөлменің орта тұсы. Бәрекелді. Қане балақай, өте жылда мүнер көрсету керек, алайда сақтық шараларының барлығын сақтау керек. Себебі лазер сәулесін қиып кетер болсаң, онда дабыл белгісі қағылатыны айдан анық. Соңғы лазер сәулелері қалды. Енді Нұрай осы бөлмені және бұл кезеңді бағындыруға жақын. Бәрекелді! Жетті! Жарайсың, Нұрай! Арсен дайын, ендіше бастайық. Ал Арсеннің өнерін тамашалауға біз де дайынбыз. Міне Арсен алғашқы лазер сәулелерінен сәтті өтті. Өрмекшінің торындай құрылған бұл бөлмедегі лазер сәулелерінен өту барысында қателікке бой алдырмау керек. Қанеке, Арсен жан жағына мұқият қарап зер салып өтуде, өкінішке орай бір лазерге тиіп кетті. Дегенмен ештеңе етпейді. Қанеке, Арсен. Енді барынша сақ болады. Қане балақай, жылда мүнер көрсетуді де ұмытпаған жөн. Әрбір адымына баға беріп, Арсен лазерлі бөлменің соңына жақындап қалды. Тамаша. Жарайсың балақай, міне Арсен де бұл кезеңнен өтті. Керемет. Және Арсен мәреге жетті. Жарайсың. Төрт кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша Нұрайда 2 минут 7 секунд, Арсенде 3 минут 13 секунд, Әміржанда 4 минут 9 секунд. Бесінші кезең мерген. Бұл сайыста сегвейге мінген ойыншы белгіленген орынға жеткен соң оның қолына садақ пен жебе беріледі. Ойыншының мақсаты жебенің нысанаға дәл тигізу. Шытырманның біраз сынағы артта қалды. Әміржан, бұл сайыс сен үшін сәтті өтсін. Кеттік! Мәне, лабиринт бөлмесінің табалдырығын аттаған сәтте Әміржан өте жылда мәнер көрсетті. Әміржан жолды тауып шықты, жарайсың. Керемет тапқырлық, өте қырағы бала екен. Енді Әміржан нысананы дәл көздеу керек. Ал,
Садақты қолға алған Әміржан адырнаны тартып тұрып міне. Жебені нысанаға дәл бағыттау керек. Әбет деген ай. Өкінішке орай мергенді таныта алмады. Дегенмен жақсы нәтиже көрсетті, жарайсың. Нұрай, жеңіске деген талабың зор екен. Кеттік! Міне енді лабиринт бөлмесінде асықпай, және әрбір адымды мұқият бақылап, Нұрай мәреге жақындап келе жатыр, тек жол айрықта таңдау тұсында қателеспеу керек. Өте жақсы келе жатқан сияқты, тек сәл ғана жылдамдық жетіспейтін сияқты. Нұрай, қанеке жылдамдығыңды қоса ғой. Тез. Тамаша, осы бұрылыста авторлық таныту керек. Жарайсың! Міне, не деген зерек бала. Енді нысананы дәл көздеу керек. Қане балақай, осы тұста мүлт кетуге болмайды. Міне, енді жебе нысанаға дәл тиді. Жарайсың! Бәрі келді! Бала, бала, балақай, қол саға аяқ алақай. Арсен, баста! Міне, Арсен де дәл қазір бұл кезеңді бағындырып келе жатыр. Тек бір бұрылыста дұрыс таңдау жасау керек. Не өте жақсы келе жатқан сияқты, тиісті жолды табалады деген сенімдеміз. Қанеке, Арсен? Жарайсың, Арсен. Қане, балақай! Қабәт деген ай, сәл уақыт жоғалтқан тұз дегенмен дер кезінде Арсен жарысты әрі қарай жалғастыруда бәрекелді. Бұл қай бағыт, мінет. Ұйыққа тірелген Арсен дер кезінде бұрылып, осы жол айрықта жақсы таңдау жасау керек. Тағы да қателесті. Енді кері бұрылуға тура келеді. Бұл тұста дұрыс бағытты таңдау жолы жақын емес. Сондай-ақ, табан астындағы сілбейде өте жылдам сырғанау барысында Арсенге сәл қолайсыздық кетіргенімен, ол дәл қазір межелі бағытқа апарар тұсты таба алмай жүр. Міне, лабиринттің шығар жолы осы. Бәрекелді, жарайсың, енді нысананы дәл көзде. Біз Нұрайдың мерген екенін көрдік, енді Арсенде сол жетістікті қайталай алады деген сенімдеміз. Міне, дегенмен ұпай бар. Жарайсың, бәрекелді, жақсы тигізді. Алтыншы кезең. Асауды үйрету. Қатысушы асау атқа мініп, тұлпарынан неғұрлым ұзақ уақытқа дейін ауып түспеуге тырысуы тиіс. Уақыт өткен сайын аттың жылдамдығы да үдей түседі. Менің сүйікті кедергім асауды үйретуге кезек келді. Достар, естеріңде болсын. Уақыт өткен сайын асаудың жылдамдығы үдей түседі. Әміржан, аттан құлап қалмауға тырыс. Кеттік! Әміржан, арғымаққа жайдақ мінді. Енді осы жүйрікпен желмен жарысып шаба жөнелетіні сөзсіз. Қане, бұл шабандоздың ерлігін байқап көрейік. Тамаша нәтижеге жақындап келе жатыр. Міне, асау арғымақта дәл қазір Әміржанды үстінен құлап кетті. Құлап қалды дегенмен жаман нәтиже көрсеткен жоқ сияқты. Бәрекелді. Шытырман бағдарламасындағы барлық қатысушы жеңіске лайық. Сондықтан біз Әміржанға бәрекелді дейміз. Нұрай атты ырқына көндір алады деп сенеміз. Кеттік!
Міне, Нұрайда өз кезегінде осы жүріктің жалына жабысып тамаша өнер көрсетуде керемет нәтижеге жақындап келе жатыр. Енді асау арғымақта шырайын алып шаба жөнеледі. Енді Нұрайдың ерлігін байқап көрейік. Жарайсың, жарайсың, Нұрай, қанекей, қаттырақ құста. Міне осындай әрекеттермен тұлпарда өзінің асау қылықтарымен шабандоздың тепе-теңдігінен қайдыруды ұйғарады. Керемет нәтиже, жеңіске деген жігер. Міне осы жүйрікті үйретуге Нұрайға үлкен көмек болып жатыр. Бәрекелді, жарайсың, тамаша нәтиже. Я, расында да Нұрай өте жақсы өнер көрсетті. Себебі асау арғымақтың үстінде осыншама уақыт шабандоз болу ол оңай шаруа емес. Бәрекелді. Міне сол ерлікті Нұрай қайталады. Жарайсың, жеңісті сәттер көп болсын. Арсен, күшті де мықты екеніңді дәлелде. Алға! Және бұл ерлік Арсеннің қолынан келеді деген сенім бар. Міне, нағыз батырға тән және жауынгерге тән. Жарайсың. Шыдамды бол, Арсен. Ал, жүрікке жайдақ мінген бұл батырдың ерлігін байқап көрейік расында да. Міне асау арғымақта өзінің қылығына басты, енді қабәт деген ай. Шабандозын құлатып кетті. Мен өкінішке орай құлап түсті дегенмен жақсы нәтиже көрсетті деген сенімде болай. Жақсы, шытырман бағдарламасында өте тамаша өнер көрсеткен Арсенге біз қошемет білдіреміз. Жарайсың балақай, барлық жарыстарда жеңіс тілейміз. Мінекей, бүгінгі ойында аяқталды. Бүгін біздің үш қатысушымызда өздерінің білімді, зерек әрі батыл екендерін дәлелдеді. Дегенмен қай сайыскер сәттірек өнер көрсетіп, жеңімпаз атанды? Олай болса, ойын нәтижелерін жариялайық. 4 минут 33 секунд. Бұл уақыт көрсеткіші Әміржандыка құттықтаймыз. 4 минут 11 секунд уақыт көрсеткіші Арсенде. Нұрайдың уақыт көрсеткіші небәрі 47 секунд. Құттықтаймыз. Бәрекелді. Осымен бүгінгі біздің тартысты додамыз өз мәресіне жетті. Келесі көріскенше, шытырманның қызығын біліскенше.